Елімізде жатыр мойны обыры қатерлі ісігі ауру көбейіп барады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше, Қазақстан осы ауруды жұқтыру дерегі бойынша 5-ші орында. Дегенмен дәрігерлер дерттің алдын алуға болатынын айтады. Тілшіміз тарқатсын. Елімізде жатыр мойны обыры дерті дендеп барады. Мамандардың сөзінше жылына шамамен 2000-нан астам әйелге осы диагноз қойылса, 300-ге жуығы қатерлі ісіктен көз жұмады. Алматылық Ирина Васильевна еш жері ауырмаса да жыл басында анализ тапсырған. Қамсыз жүрген келіншек тексерістен кейін өзінің қатерлі ісікпен ауыратынын білген. Айтуынша, бұл індеттің ешбір симптомы болмапты. Менде симптомдар болған жоқ. Мені ақпан айында скринингке шақырып еді. Сол жерден подтверждаться етті отын диагнозым, осы дертім. Сонан кейін мені Папанинаға операцияға жіберді. Операциядан кейін өшірге жіберді. Қазір химия лучевая терапияны алып жатырмын. Келіншек үздіксіз емделсе, жағдайы оңалады дейді дәрігерлер. Сондықтан 30-дан 70 жасқа дейінгі әйелдер 4 жылда бір рет онкоскринингтен өтуі тиіс. 25 жастан бастап уже бізде қазір қатерлі ісікпен түсіп жатыр. Өте кеш сатыларында түсіп жатыр. Өйткені не себептен белгілер жоқ қой. Қыз балалар қарамайды, мысалға өздерін өзі барып, өзінің емханасында онкоцитологияны тапсырмайды. Сондықтан осы жастардың арасында жиі кездесіп жатқан сол себепті. Сондай ақ қауіпті дерт адам папиллома вирусы арқылы пайда болатындықтан вакцина арқылы алдын алуға болады дейді мамандар. Биыл жаңа оқу жылынан бастап ата-анасының келісімімен 11 жастан асқан жасөспірім қыздарға жатыр мойны обырына қарсы екпе тегін салынады. Жас ерекшеліктері енді жатыр мойны обыры біздің елде қазір әлі көп кездеседі. Біздің елде жатыр мойны ауруымен 1800-2000-ға жуық адам ауырады, жыл сайын өзгеріп тұрады, бірақ осы шамада. Мамандардың сөзінше бұл патология 40-50 жас аралығында байқалады. Алайда соңғы жылдары 35 жасқа дейінгі қыз еліншектерге де диагноз жиі қойылатын болған. Бұған уақытылы скринингтен өтпей емді кешіктіріп алу себеп дейді. Динара Жарқынбек, Арайлым Алмасова, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.